жанұялардың табысын есептеген кезде кейбір жәрдемақыларды есептемеу. Мына жерден өздеріңіз енді көріп отырсыздар. Алатын жәрдемақылар бұдан шегеріліп тасталынады. Оған қосымша мынау алтын алқа, күміс алқаға ие болған аналарында жәрдемақысы, мынау мүгедек балдарға алатын жәрдемақы, одан кейін стипендия осы табыстан шегерілетін болады. Одан кейінгі мынау жалпы осы атаулы әлеуметтік көмектің төленуі. Қазіргі таңда бір балаға 4834 теңге төленіп келетін болса, енді әрбір балаға 20789 теңге төленетін болады ай сайын. Бұған қосымша, егер сол жанұяның балдары оқитын болса, онда сол оқу бітіргенше 23 жасқа дейін оларға да осындай жәрдемақы төленетін болады.